баспана кезегінде тұрғандардың мәселесін жылдамдатып шешу керек. Президент Тоқаев, әкімдіктер жалдамалы тұрғын үйлерді салып жатқан нағарамастан қазынадан ақша бөліп сатып алу процесін іске асырған шарада көп уақыт жоғалатынын атап өтті. Сондықтан бұл жүйеге өзгерістер енгізетін уақыт келді деді ол. Қаржыны тек құрылысқа ғана емес, сонымен қатар жалдамалы баспананың төлемақысын субсидиялауға бөлген жөн. Мұндай механизмнің арқасында баспанамен қамту 10 есеге артады. 100 мыңнан астам отбасы мемлекеттік қолдауға арқа сүйей алады. Бұл істі реттеуге тұрғын үй құрылыс банкінің жанынан құрылатын отбасы банкіне тапсырылды. Президент мәлімдегенде банк басшылығы бұл іске тікелей жауап беретін болады. Сондай-ақ мемлекет басшысы жеке тұрғын үй құрылысына қатысты нұрлы жер бағдарламасының сылбыр іске асып жатқанын атап өтті. Это в основном связано с низкими темпами обустройства территории. Бұл негізінен құрылыс жүретін аумақтың дайындығы баяу жүргізілуіне байланысты. Өйткені заң бойынша құрылысқа қажет жер, су және электр жарығы өткізілген жағдайда ғана тапсырылады. Жер үй әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға, әсіресе көп балалы жанұяларға үлкен қолдау саналады. Сол себепті үкімет пен әкімдіктерге жер үйлерді тиісті коммуникациямен тездетіп қамтамасыз етуді тапсырамын.